Конкордияға барып отырмыз.
әкімнің орынбасары оның қасында төлеубек шайманович отырды, төлеубек шайманович қасында мен жанып отырдым. Бір кезде жаңағы әкімнің орынбасарымен сөйлесіп жатырмын. Төлеубек шайманович деп айтты, бетіңіз жылтыр емес екен. Ол кісі түсінбей қалды, неге бетім жылтыр, жылтыр емес. Беті жылтыр адамдардың бетінен ұят ұтайды деді. Сол кезде ол кісі сөзге түсініп, екеуінің арасында керемет сондай бір әңгіме болды. Мен өзімнің таңғалғаным жаңағы таныс емес адамның танысуға, оған жаңағы құштарлан бірге сөйлесуге өзіне баулығаны Төлеубек шаймановичтың осы өткірек сөзі. Мен сізді түсінемін деп ойлаймын. Беті жылтыр адамның бетінен ұят ұтайды кетеді. Сіздің бетіңіз жылтыр емес екен, ұятыңыз тірілмеген екен. Осындай Төлеубек шайманович қандай көрініс тұрғысында, қандай ақыл, қандай ой, қандай тереңдік жағы, кішкене ғана сөздің өзінде. Осы сөзімен Төлеубек шайманович туралы аяқтағым келеді. Бірақ бұл соңы емес, тек қана бастамасын білеміз деген. Төлеубек шайманович, сіздің өзіңіздің өмірбаяныңызды осы бүкіл мемлекеттегі жасаған еңбектеріңіз туралы біздің барыстарымызға айтып бересіздер. Сондықтан мен сізді өзіңізді осы трибунаға шақырғым келіп отыр. Ой, мы учили, как сказать, что-то сказать.
Осмолайында барлық үйлерімізді табылып, әркесінде қалған, сиғанған, түрінде есіп жақты жақтан қырмекті ішінен кітаптар зиналар болады. Біздің бірінде дейміз, мұланды дейм дейміне арнаған жоғалды. Ол қалай барамыз? Ол қалай жұрыстылығы? Дейім оған отырамыз тұнда. Жалған түрінде көмінсіздің болды. Ол қиналар түрінде болады. Үп шар, мысалы бөлік басты, талай ұшып өзінің жанғанлары қосымен. Ол тәкінші сағаттың тұрдарымыз Келесерді қармақ жоғарасын, басқа бұғаны жоқ көріп, бірлікті таясын. Ең бұл бұғаны келді, ой ұшасы болып өлсек, отырықты айтты, но сәйінік Афганистанды. Біз бұл Афганистан қашынды бір сәйінік көріп, береңізді қызағында жылап, кеттіп, ең айында Мұғаның деген бір қазір кеттір, бізді кінала, бізді көрсіңіз, үйінді қалай көрсіңіз, бұлай сәйеттік қазында Афганистан деп айтамыз, оқыда қалай бұл маңында. Енді айтақты, сол тәйін ортада жәрігін өткізді жоқпыз. Осындай мұғаның деген тәрін тәрбе алып, осы тәйін ортада біздің кезімізде тұрмағай көрсіз Бірінді деген деңгейін аңдай, оғанын деген оған бағанып, оғанын ойында сұлың түрді әмейді болса. Сон қарықтай кейін тәріпті әрушуын дедік. Сон біз мәңіз тәріпті әрушуын дедік. Біз құсық аңдай көрегей жүрді көрегейді. Енді мен әрине мектеп түрдім. Есіне есіне түрдім. Есіне есіне түрдім. Әрі Сегодня наши ребята попросили, сегодня дорогие мастеры бегут по Владимиру, что это и имеет причины. Да, какие условия, сами люди, а когда люди вижу машины и помощь проблемы, которые едет за ним, то это лучше имеет, и он будет сказать того, что это. Қайтыдан өлгер патология институтының бөлімде кеш болып шақырдым. Қазір бұл диссертацияны болдырды. Қазір мандарда және өлде жүлде әрі көліктарды ақтығын дейтіне жетті. Бағын қолғанды және жүлді және сенің дейбасы болды, темір жақты. Құрды еркенікті қарасын етті, біз шарпыстық. Алмат еттіңіз, онда ғоғыз керек болды. Біз қазақ әрінің көшіңіздің, мен егес ақтерінің шақырғасын мен бармайды. Әрі мен ақтерасын мен бармайды. Құрдың бағынды. Бірақ дейін қарайында, құрды екшарды жүрістен, құрып құдалауы жұрады, бақытта құдалау кезінде бір қызықтың болды. Менің естері болды. Артын естері. Қонай бір ешқаршы. Құрдың мүшесі. Бел әріптің дейінде үйтіптің ерді. Жаған бірлесінің шақырды. Қазақ болып, онда 36 пайызы 93 парламентін болып, қазақтар шоғылмаған ұлыстарды дейді. Тек 36 пайызы қазақ қарпындар бас болып, қайда кеген келістері жүрісті. Мен келіпті күзгім. Сон тәріп бойынша, бірінші жылы 63 жарды пайыз болып, ол облыстың башылары болмады. Қосын, мұғалімдердің жалпы саны 16 пайыз еді, 12-18 пайыз болып бір мүмкін ішінде. Бәрі бір шақырды. Намыста кейбір, Москвадан, жүрге қоғырды тек алғанын бәрі шақырды. Тек құрып, қазақтардың мәселесі келді.
elektrik tarayıları tarasak, sakında şarkıydı. Ахтырский, Кагыдарский и Ильчинский институт. Оңжанда Ахтырды мемлекеттік медицина институты. Жасар уақыттарда біздің конституциялық институты баяндық кезінде конституциялық аяқтан қалды. Біздің ұлттық конституциялық аяқтан қалды. Мен бірінші таптың бүгі кейбордың қыстыңызды есік шақша келіп, жаңалық бөлімді маған деген орынбасарын қаламайтыздан бүгін түнде алып қойыңыз. Қазақша сол жақта тұрып қойыңыз. Сосын бұл ақтарда мені февраль айындағы тәуелгі ұлғыл совет армиясының күні ғой. Сонда дейін өмір, торжественный дейін алсын. Орысша гимназия, духовная артық орысша гимназия. Совет орталығы. А қазақ тілін қалай болады десе, мен қалай болады десе, қазақ тілін жоқ. Әдейі қазақша тілін жоқ. Оны әдейі бұлардың еңбегі лауазды бар болады. Сонда лауазды тарады. Қазақша тілін де айтылмаларға ең олады болады, бұлардың тілін келеді. Сонда бұлардың ішінағы кез болады. Жаңағыдай менің қарасам қызыл көйін. Үлкен көйінде шеберікте үлкен ұлттың жағында тек әлі орында бар. Орыс тілінде, барысы орманың тілінде қазақша бір. Үлкен көйінде демалыс кезінде. Бір сыстима, орыс тілінде демалыс орында бір қазақша жоқ. Орыстың шақыз бар. Алпыш екін орында бар. Қазақша өзі өзі. Сүйбегінің басында, өзінде басында бар. Бар, ерте қазақтан алды өзі, қазақша дайындайдан болса. Ерте келіпте шаттында болса, тек қазақша болады. Бүгін айтпашықта барында, президент қазақша, орысша, арыласты, оны бар, артын асы көрінде есін, бізді мұшатап болады. Сол, аяғында балдардың санын көрмейді, жүйелерден. Мен сонда әңгіме заман көрмейдегені бастап, мынау келген адам қолшы өтеді. Оны еш өткенеге қолай сұрақ қойды. Осы шарман тұрада жыл көрмей кетті, сол сұрақта шыңғатын дейсін өзің үйде дейсін. Сонда да осы қалай өткенеге, ақылың бірінші қатысына сұрасып, бірінші қатыса айтты. Шарман инфраструктура қабілеті бар, бірақ бары тұрғанда өлшеді. Осы үлкен уақытта саяси мәні керек, ондай болды ауызын қашыта түсіп керек, ол идеология жақсы емес. Сонда айтты, зияз керек болды, артылай. Сонда мен ұлшын баланың арқасында кесті болды. Ол енді үлшін баланың арқасында кесті болды деген үлшін болды ма? Әрмә қырсында мұндай болмасын дейбасын. Мен нағын үшін болды деген бейіздің конференция ұйымдастырғанда сол болды, өйтеріміз оған қақшы көп болды, қазақша тілді жасалды болды, қазақша тілді келеді. Қай сенде қазақша тілді болды. Сонда шөпті шағдайларды мен құдалауы жоғы, осы ішінде құдалай келдім. Менің тәрбүйі, жағдайын бәрін кесі, мені сол кезінде түрде құдалауы болды. Өйтіп ұлтта компанияның жалпы артықты ол тарапта жүйіктесі болды. Ол интернационалистігі мәселе болды. Біз интернационалистігі болды. Біз варкесіктігі болды. Бірде сонда интернет көп болып тараптары. Ал үшінде құрайсында болды. Екі әрі паспорттан сабырап, жүрсанға, осылай сенденің артықта бәрі байқалатын болып айтады. Бұл үлкен күндері. Сондықтан сендерге мәдениет келдім,
Silicon Valley Facility и Paypal. Сейчас мы говорим. Хозяйственники желают понадобиться. Мы так получим, как он начал, и вот это время им вообще тоже опыт. Архивника Армана, Митинец, просто Арман должен дать это тоже. Вот и все, и сейчас я буду работать. Потом, иду чарпа-себе, и дай опять, и себе людей смотрим. Каждый день час, на ректорском азаматовом ректорском газметайтам. Прямо не лечит лишь газметы, после ректора Таратом дам бомба разжаться. Аж все лишь жастарды тағы өзіңіз бол әңгімесе. Құрметті студенттер, барлығыңыз ұялмай ашықты деп қазір. Сұрақ қойсақ, бірінші сұрақты біздің қаншама жылдар бойы семей мемлекеттік медицина университетінде ректор болған Төре Жамановшы жақын досы, қазіргі таңда денсаулық сақтау министрінің кеңесшісі, біздің ел ағасы Төре Жамановшы деген сол кісіге бірінші сөзді берсек. Шамақтасаңыздар. Мен бақытым деп санаймын. Өткені 87-88-ге қараған шағымда есептеп қарасам, жалпы менің өмір сүруімдегі қызық кезеңдер әсіресе балалық шағымда. Мен мектепте жүргенде жалғыз баласы болдым әкемнің. Сол анама, әкеме ол жоқтық кезеңдер. Көмектесу үшін почтальон болды. Почтальон болды, біраз ақша тапмаған менің кезімде. Демалыс кезімдерде тұрмысыз. Әкеме сол арбамен барып, мысалы, отын жинап, шөп жинап келемін. Сосын сабақтан шыға сала, анама көмектесем, алыстан су әкеле, сол инағашпен су әкелемін. Маған екі жан қыз болды, бір қыздармен келемін. Екінші сосын. Сонда өзіме қызық адамға көмектес, екі жағы бірдей. Мен мектептен келеатқанымда анамның кәдімгі құрбылары айғайлайды. Нәзипау, қызым келеатыр ғой, қызым дейді, менің қызым дейді. Өйткені мен сол сәтте қызға айналып кетемін. Үйді жинаймын, жаңағы төсек орынды жинау, сосын суға келіп деген соған мәз мәлі болып қалып, сосын ойнап ойынға кетемін. Ойынға кеткенде жай кетпей, осы тынымсыз, ана айтады ғой, келе жатамын, портфель теуіп келемін, қыстың күні, тоңға қолым бұлардай, мұрын бұға келеді,
шешем қарайды. Адам ойбай-ай, ойбай-ай, мен ішінде не болды, дәптелер не болды дейді. Қарса сияны бар, төңілген, мен өзім төңіп келетін бір жағы. Енді бұл балалық шақтың бір еркіндікті көрінісін екенін білмейді. Соның әсерде талай таяқ жедім, болмай емес. Жағы сөгісті беретін мектептен де қуады. Әйтеуір бірақ қайтып айналып келе берем, бірақ мектепке қуға мені. Шынмен ішінде тұрыс. Оның көп себептері бар мектепте. Мектепте болдым, институтта қудаландым, жұмыстан қудаландым, жұмысын қалдым, министр болып жүріп, одан кейін академикпін, қалтай жұмысы жүріп, Москваға қудаланып кеттім, сотталып кетердім, бәрі де бар. Ол қызық. Оның бәрі мен өзім кінәлім деп санамаймын. Жағдай солай, қарсы жүрдім, қарсы, қарама-қайшы жұмыстың бәрі. Сондықтан да сол сөйтіп жүріп, тәртіпті бұзып жүргенде ойлауға болады. Мектепте қалай оқыдым деп. Так что сондай-сондай дүниелер көп болды. Қыздармен бірге кәдімгідей кеш ұйымдастырып, ол үшін мені бірінші мектептен комсомолдан мектептен ол да бар. Қарап отырсам, менің ісім қисық, шын қисық. Бірақ Құдайдың жәрдеміменен анау мектептің директор мені будалап, мектептен шығарып, құдалға жіберем деп атқан жерінен райком партияның секретары қатысып, бұл бала қалай оқ деп деп, жақсы оқ, жақсы оқса не оқ болсындар? Жоқ тәртіпсіз. Тәртіпсіз болса, тәрбиелеңдер. Бұл мектепте маңызды деп алып қалған. Сонда өмірімді, тағдарымды сол бастап шешкен сол кезеңде. Бұзық екенім рас, бүлдіргенім рас, неше түрліге барғаным рас, шындық. Бірақ жақсы оқитын тағы да шығады. Сондықтан да мен бір жағы бүйтіп алса, екінші жағынан кәдімгідей үміт артатын жағдайлар болды. Сондықтан бір тілегім көбінесе сол жақсы оқығандығым алып қалды ғой деймін, ал тәртіп бұзғандығым маған жолауға болмайды. Қай уақытта болса да қудалау, қай уақытта болса да мені жек көру. Оны мен дұрыс деп санаймын. Артына қарасам, дұрыс екен, мені қудалаған дұрыс екен деп айтамын. Көп-көп рахмет, дүрегі шамасын. Біз енді айтып қол, әрі ашыға кеу болсын, жастармен кездесу. Құрметті жастар, ашық түрде сұрақ қойсаңыздар, не қызықтырады, ештеңеден қорықпаңыздар, дүрегі шамасын сіздерге ашық түрде жауап беруге дайын. Сонымен қатар, ең үздік сұрақтарға дүрегі шамасын үшін аңыз адамның қолымен біз кітаптарымыз сыйлайтын боламыз. Дүрегі шамасын енді естіп жатырмыз, мен бір сұрақ қоя кетейін. Бала кезде сіз вечер жасауға құмар болды дейді. Оларда ешкі бәрі осы дүрегіні жасады дейді. Сол рас па, қыздар да олар жиналып ешкі жасап. Сондай кездер болып, жалпы сіз өзіңіз енді қазір тілмен айтқанда дискотека сондай отырыңыз, билеу деген жақсы көресіз ба? Қандай дискотека бар болды? Түкте жоқ. Жалпы гармон тартатын маңдайын ойлайтын мен. Мен төңірегімде қыздар көп. Сосын мен жетектеп кетемін. Қалай болмас енді осы? Түн солармен кешіп қайтамын, тәртіпсіз содан туады ғой. Кім бізді ар жағында не бой екенін, жас баламын ғой. Бір күндері төрт жігіт, сегізінші класстың оқушысымыз, төртеуімізде алдыңғы партада отырамыз. Бір күндері ойладық, осы бүгін кешке, сегізінші мамыр күні біз кеш ұйымдастырайық деп. Істеп жүрген ісімізді енді Құдай жақтайды десеміз шындығы. Ал дүкенде сол кезде жаңағы соғыстан кейін арақ түскен. Демек костюммен арақ алдық. Темекі алдық. Сосын менің досымның үйіне әкесіне ертеткен бір үлкен кремен кетіп қалған, жалғыз қалған. Сол үйіне жиналдық. Төрт жігіт, төрт қыз. Бір уақытта терезе қаған мектептің директоры. Завуз, мектептен ғана класс жетекшісі, мұзкомның бастығы, тағы, военком, бәрі жетіп келді. Табан астында білген біреу айтқан ғой. Кроваттың астынан костюмдегі арағымызды алды, нені сөндірді, түгелдей алды, бізді жетектеп, түгелдей сұрға тұрған үйімізге таратты алып барып. Таңертең сосын пәле болды деп отырмыз. Класқа жетіп келді.
бәлкім партияның адамдар ыңғайға емес ғой сөйлеушілікті сол келіп тұр мына осындай үлкен шатаған білмеді масқара бүкіл ауылдарымызды ұятқа қалдыратын бәлекетке түсіпті соны сендер ұйымдастырсыңдар мынау осыны бастап жүрген қайсың деп сөйтіп үндемейміз сосын менің бір нағашым бар бұны оқитын оны жетейік деген жоқпыз әй осы нағыз большевик партия сенсің сен абсолютно айтшы деді ол түріп өтті мынау шығармады жаңа бегімен екеуі ақылдасты осылай жинап кетті деп бітті мені ұстады табан астында мектептен шығару керек бәрі дұрыс бірақ мектептен шығарған не өтпейді приказ комсомолдан шығармайды комсомолдың құрамында болғандықтан соны ойланып бір күннен кейін комсомол менің райкомның бюросы деп сонда мені шығару керек комсомолдан содан кейін тұзаға жібереді мені мектептен шығарып қойды енді уже соны күтіп отыр шы балалар қараңғыдай қаптап жүр райком комсомолдың ішінде мен таңертең ерте бардым да райком партияның бірінші хатшысына үлкендім жақсы адам екен осыған қореке аты қорабай дейтін бар мен бір абайсызда бір қисып неге келмей тәртіпке жараспайтын бір істі жүргізіппін сол инициатива то есть мен сол менің әртүрмен болып еді кінә менен бірақ сіз араша тұрып мені алып қалыңызшы мектепті мен өте жақсы оқимын дедім класты бітті қараватыр бір уақытта райком партияның бірінші хатшысы жетіп ойламаған жерде мені мектептен шығару керек класс то есть комсомолдан шығару керек уже дайындап қойған ғой тістерін қайрап отыр ана кісі отырып тыңдады да әй осы бала өз қолымен не келеді деп сөйтеді өйлем айтады тақпақ жасады маңдайын тартады би билейді жарайды неден спортпен бізде инвентарь жоқ ол жоқ сосын өзі осы деп сүйеді осы бала өзі қалай оқиды деп сүйеді жақсы оқиды деді мен өте жақсы оқимын бірақ ол жақсы оқиды деді жақсы оқитын баланы мектептен шығару керек еді тәрбиелемейсің деді сол арада бірден күрт өзгеріп кетті мені мектептен бүгін шығарып жатыр ертеңінде директор мектептің директоры уже қатты айтқан болу керек мен шақырып алып бері келді сені учкомның председателі етсек деп ойымызға кетті мектептен кетіп жатқан адамды мектептің учкомның председателі етіп қалайын деп отыр қарсы болсын жоқ қарсы болмайды маған өзі мектептен кетейін деп отырған адам председатель болғасын не болсын сосын бірақ түстен кейін тағы шақырады сені райком комсомолдың хатшысы шақырып жатыр бардым түрі келді сені комсомол комитетінің секретарі етейік деп отырмыз болды үлкен жұмыс қарсы болсын жоқ қарсы мен бұзып мектеппен кетіп жатқан екінші күні уже үлкен елі мүшесі болдым да шығарып едім соған кәдімгі үлкен дәрежеге ие болып соның арқасында райком партияның жағдайы содан үлкен кәдімгі кейін енді жұмыстың бәрін солай басқаннан кейін кәдімгі сөйліп жолға түскенім сол сосын арманға жалғаса берді жалғаса берді ғой рахмет төреш аға кезекті біздің жастарымызға арнай берсек иә мархабат саламатсыз ба төрегелді шаханұлы менің аты жөнім мұхамедия айжан бірінші курс студентімін мен қазіргі таңда ғарыштағы салмақ ұстап келдім адам ағзасына тигізетін әсері туралы ғылыми жоба қорғап жатқан болатынмын менің осы сізге көптен бері қойылып келіп жүрген сұрағым ғарыштағы айналайын бұл осы ортада айналады деп ойлаған жоқ бұл енді күрделі мәселе бұл биенің сүтінен тарихта мыңдаған жыл бұрыннан бастап тек қымыз ғана жасалынады биенің сүті тек 30-ақ минуттен кейін кәдімгідей қышқылданып кетеді ішуге жарамайды салма ретінде сол осы екі арада ішілу керек саумал ше
немесе қымыз, басқа жоқ. Біз жаңа технологияны пайдаланып, өткен жылдан бастап оны құрғақ түріне барлық қадір-қасиетті сақтай тұрып, содан кейін екінші бұрын соңды болмаған тағамның түрлерін жасады. Ол мысалы йогурт деп аталынады, йогурт дүниежүзінде миллиондаған тонна жасалып жатқан йогурттан бөлек. Оның құрамында қант жоқ. Оның құрамында трансбайқыш бұл жоқ. Кейін осы қадір-қасиетті бесінің өзі ерекше. Оның құрамында витамин С, лизоцин дейтін сосын, анау көп қанықтаған май қышқылдары сосын, арбуздың өзі соншалықты нәрсіз басқа қарар бастады. Арында казеин, мұнда алюминий өлпір болып дейді. Сондықтан да бесінің өзінің қадір-қасиетті соншалықты ерекше, ол соншалықты нәрсіз бүлініп кетеді. Оны жаңа технология арқылы болмаса жасалмайды. Содан әсерде бар мұздар жасаймыз. Неше түрлі кәдімгі сұйық тағамның түрлерін жасадық. Оның ішінде ерекше айтатыны анау шоколад. Бұл шоколадтың түрлеріне естілік көрсін деп келіп отырмын. Бұл тарихта өмірде болмаған. Өйткені бұл шоколад ерекшелігі шоколад деп аталғанмен, бұл шоколадтың құрамында қант жоқ. Бұл ерекше көзгеріс. Дүниежүзінде миллиондаған тонна жүздеген компаниялар жасайды, бірақ қантсыз жасай алмайды. Бері сүтінің қадірі соншалықты, қазір қасиет ол қантсыз жасауға ерекше мүмкіндік береді. Оның қантсыздығы оның дәмінің ерекшелігімен, құдайлық дәмін мен айтамын. Мынау құдайға бастаған жол. Мынау орыс тілінде сосын дүниежүзінде бір ұғым бар. Сакральное пространство. Сакральное пространство деген это то пространство, где практически научное прозрение, потом новый объект, как новое значение, ерекше мәні бар, құдайға жол басатын деді. Сондықтан мынау бие сүті жылқы малы өзі құдайға қарай бейімделіп тұрған дүние. Сондықтан мұның қадір қасиеті жаңағы қант жоқтылығы сосын трансмайқыш қыл жоқ. Мысалы сиыр сүтінен жасалатын шоколадта міндетті түрде қант қосылу керек. Көп міндетті түрде құрамында трансмайқыш болады. Өте қауіпті. Ол атеросклероздан барады, ол диабетке де алып барады. Неше түрлі жаман ауруларға мысалы шектеп тұра алмайды. Ал мынау тағам алдында тоқсау. Міндетті түрде мысалы жаман ауруларға жетелеп өмірге жақсы әсер етеді. Жесе дәмі ерекше көріңдер. Мынада мен әдейіне дәм алып келдім. Біз бұнымен дүниежүзінің алдында бір ерекше көрініске мақтан сезімін ұлттық дәстүрді биіктетіп деңгейін қадір қасиетін кәдімгі бүкіл дүниежүзінің алдында тұңғыш рет көрсетіп отырмыз. Бізден басқа ешбір компания оны жасай алмайды. Идея қайдан туындады? Бұл менің негізгі өзім табиғи концепция өмірде ұстанған. Менде бір концепция басқа ғылыми бағыттардан ерекше. Жұртта ғын жасаймыз, бұнан жасаймыз, менде концепция өте қатал. Тағам түрін жасау керек. Ғылым, бірдемен жеттік деп сосын оны полкаларға қою, ол аса үлкен мәнді мәселе емес. Полкада жатса жатыр. Ал сенің ғылыми жетістігің жақсы болса, ол міндетті нәтижелі болу керек. Онда көрініс беру керек. Ол көрініс әртүрлі. Мысалы, проекті бар, жаңағыдай дәм түрде қойған үлгішілік келмесе басқаша бір көріністермен береді. Ал нағыз ғылым қазіргі жерде. Сол жетістікке жеткенде өзінің ерекше көрінісімен. Ал бұл ой, бұл концепция менің өмір бақи ұстанған концепциям. Мен өзгеше ол концепциям. Мен арманым адам денсаулығына пайдалы, зиянсыз, нағыз денсаулық тағам жасалу керек. Ол ешбір тағам жоқ. Бері сүтімен жасалса, бірдеме қосылу керек, басқаша өзгеріп кетеді. Ал менің бағытым, менің концепциям тап таза денсаулыққа пайдалы, зиянсыз тағам. Сол зиянсыз тағам тек бес сүтінен ғана болатындығына көзім жетті. Өйткені
қазір шығар өсімді көкөніс немесе сиырдың сүтінен жасаған оған қант қоспай оның мәні болмайды. Оған тағы мысалы құрамында трансмай қышқылы бар, одан құтыла алмайсың. Бар жаңағы сүт. Оны біз ештеме бүлдірмей, ешқандай технический жағдайға өзгертпей, соның әсерін екінші түрлі, үшінші түрлі йогурттар жаңағы жасаған тағамның түрлері әсер етіп, оның құрайлық жолға апарып жүр. Тап таза. Мәні әр нәзік, әр денсаулыққа өте пайдалы. Ондай тағам жоқ, салыстыруға болмайды оны. Көп рахмет сізге, дүрлі шамалыш. Құрметті жастар, құрметті достар, тағы да қоятын сұрақтарыңыз болса, ашық микрофон қойсаңыздар болады. Микрофонға қойсаңыз. Дүрген Шарманұлы, мен осы кезекте сіздің өміріңіз жайлы бір сұрақ қойсам. Сізді студент кезде жігіттің серісі деген, қазір де солай екенін білеміз, қалай қыз жүгірген деседі. Жалпы Мұхтар Шахановтың ғабем Мұстафинмен әңгімесі кезінде айтқан болатын, 100 жастаған Жамбыл ақын кешегі ол керемет Грузияға барғанда бір керемет сұлу қызға ғашық болды деседі деген. Ал сіз өміріңізде соңғы рет қашан ғашық болдыңыз? Бірінші рет емес, соңғы рет. Соңғы рет. Өмір деген өтіп атады ғой. Өтеді күндер, өтеді жазын зымырап деп. Ажарында жалғасып бар. Зымырап өтті ау деген сияқты, әттеген ау деген сияқты бір сәлтан нәсік күтілі бір. Ойпырмай өліп қаттау деген сияқ жағдайлар. Менде ондай бар екен деген сұрақ бар екен дегендер. Мен өмір бақи қашықты өмір сұрмақты. Өмір бақи. И соны жоғалтым да өмейді. Жағады мен ойлаймын. Ол қашық деген сезім сөзі өмірдің қажетті аз. Мен жасым келіп деп, бастан ода мен қатты күрестім. Өте ақшам. Дене бейінгін дәділеді, ешкінгі бейсін кемейді. Анау дүниежүзілікден салып сақтау үйінің адамның өмірі туралы үлкен монография бар, сонда жазылған. Мынау халық арасында өзінің жүріс тұрысыменен жалпы жағдайымен келбетіменен 80 жастағы келген адамдардың жалпы мүмкіншілігі 20 жастағы адамдармен тепе тең келеді. Ол мен емес жазған. Мынау дүниежүзілікден салып сақтау үйінің сақтау білмеймін. Мен сұраса, сіз қалай сезінеді десе, мен дәл солай сезінемін. Ешбір одан келмес, өйткені менің жүріс тұрысым сергек, өмірге деген құштарлығым осы күнде жаңа сияқты, күнде осы сияқты өмір сүремін. Сондықтан да қазіргі кезде 88-85 кезінде жаңалықтар жасап отыру деген. Ешкімнің басына кірмейді. Ол көп ойдан емес, жаңағы мүмкіншіліктер, көпшіліктер ақыл ойынан ағасып жатады, жолын таба алмай жатады, теңселіп жүре алмай жатады, отыра алмайды. Енді жүріс тұрысы да қимылы да көзқарасы да өте көрмескі сондай болып кетіп жатады. Мысалы қайыққа сеттім соңында деген. Құдайға шүкір, менің енді жалпы отбасымда жалғыз балам, немерелерім, керемет көріністеріне мақтаныш етіп, қарап, тыңдап отырап қалай жүргендім. Ертең таңертең екі немерем келеді Америкадан. Үшінші немерем олар Америкада өмір сүріп жатыр. Шөберем де тамаша қазір өте жетістікпен өмір сүріп жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, Құдай, Алла осыларды аман есен жүргізе көр. Бірақ мені бөлек тұрып деп, оған менің жанымда бол деп айта алмаймын. Айтуға тиіс емес. Кеңістікте өзі таңдаған жолменен жүре берсін. Біреуі айтты кезінде мен ұлымды Америкаға өзім еркімен жіберіп жатыр. Бұл 90-шы жылдар. Алабамада тұрды. Содан өзім 10 жыл кереметте еңбек етіп, осы жаққа қайтып келді. Сол жақта үлкен-үлкен Африкада, Индияда керемет-керемет жұмыстарымен танымал болды. Американың конгресінде доклад жасады. Мақтадам,
балдарым да сондай, немерелерім де сондай өмір сүріп жатыр, аман есен жүріп жатыр. Құдайым аман есен етсін деймін. Сондықтан да төңірегімде болады, мен болмаған мен қашықта жүргенде. Сол кеңістікте жүріп өзін дәлелдеп өмірге құштарлығын өткізіп алса, ол бақытты көріністі. Мен төңірегімде жанымда бол демеймін. Мен өзім ешкімге тәуелсіз адаммын. Ешкімге тәуелді бола алмаймын. Шайымды да өзім пісіремін. Артынан табағым ішкеннен кейін өзім жинаймын. Мен академикпін, мен министрмін, мен осындай адамды деп тақырып тұрмын. Бір күні бір жанымда келген бір жігітке тамақ берсем, нені үлкеніміз ғана отырмыз үйде. Сөйтіп жоқ, тамақ бердім, ыдыс тастамады. А мына сіз неге жумайсың деді. Ол әйелдің жұмысы ғой, қай әйелдің жұмысы? Мынау сенің қызың екен дедім сені. Мен неге жуамын? Мен өз тамағымды өзім жеймін, өзім жуамын. Мен одан ұстанбаймын, мен оның мақтанышын сезімін қараймын. Ай, сенің қолыңнан келмейді ме? Аурусың ба? Сау болсаң сен міндетті түрде осы мәселені істеу керек. Ондай намыстанып кәдімгі қазақтың несіне жарасады деп қазақ солай екен деген сөз жалған ұғым. Төлебай оны біледі қандай екен деді. Сондықтан да мен өзім өзім былайша уақытта киімім кию жүріс тұрысым керек болатын болса өзім өтектеп аламын киімді тағы тағыларын бәрінде енді ол былайша өзінше тәкаппарсыз жүру деген болды тәкаппарсыз ол жақсы адамның ішінен жараспайды сенің келініңе көмектессең әйеліңе көмектессең сенің кәдімгі қайсың деп былай айтады намысың төмендеп сенің дүниең әсіреп қалмайды сен дұрыс адам болсаң төңірегіңде жақсылық жасап тұр мен қисса айтып отырмын ба келісесіңдер ма мен анау ғашықтық қостым толы осындай жүріс тұрысын жалпы ой пікірі жақсылық болса әрине мен вообще өмір бақи ғашық болып өткен адам мен ғашық болдым құдай ғашық кетсе өмірде қажет аз мен өзімді осы күні ешкіммен кеміс адам айттым ғой қай шамада жастың көлемінде мүмкіншілігіміз десе мен жаңағы айтқан мұрас сол мүмкіншілік мысалы жастың арасында алшақтықтың ешқандай қажеттігі жоқ оған мен ойлаймын мен осы қай жас менімен қатар тұрып сайысқа түсетін болса мен ешқайсысынан кем түспеймін еш жағынан қай жағынан болмасын сұраққа кезек берсек бүгін құрметті төлеген шаманұлы мен үшінші курс студентімін жалпы медициналық білімдердің аты жөнім сәлемесе жетінші сегізінші сынып оқып жүргенде есімде қалған сіздерге интервьюларыңызды сұхбаттарыңызды телевизорда өте көп береді ғой сол уақыттан мамам мен отырмыз ғой қарасаңды сіздің құдай қаласа интервьюларыңызды мені ғана емес қасымда отырып қараймын ғой мамама қызық болмаса да ол уақытта дәрігер боламын деп ойламағам және мамамның себебі сіздерге тамақтану рационыңыздың ерекшелігі болды мен есімде қалғаны сіздің тамақтану рационыңыздың құрамында жоқтаған нан келтірді ал күні таңертең 400 грамм капуста ойлаймын қолдан ойлмас және де қазы екендігін есіме алғанмын бір күнді ғана есіме алғанмын және де өзіңіздің биологиялық жасыңыздың мына 80-де болдыңыз иә одан ана құрын төмен екендігін айтқан болатынсыз және де мен енді бүгін сол уақытта егер маған айтқанда осы төрелер шығармағанын көріп оған сұрақ қоюға мүмкіндік болады және де оны дәл осылай көруге мүмкіндік болады екен мен сенбейтін едім бірақ та қазір де қуанып отырмын шынымен өйткені мамам да қуанады маған қазір мен оны қояйын деген сұрағым жалпы сіздің медицина саласында өтеген жетістіктер едіңіз сізді әлем мойындап отыр медицинаның енді қазіргі таңда серпелерінің бірі деп айтуға болады сізді және де егер де дәрігер болу деген енді біз ауылдық жерде менің негізгі бірінші мектепке бармас бұрын арманым шопыр болу керек болған шопыр бола алмадым шоферлік нені кейін ректор болып жүрген кезде әйтеуір машина жүргізу керек қой деп соның намысыма тиіп әйтеуір шопыр неге болмады арманым ғой менде сол
Тоша жүріп, енді тексерін алдық, бірақ машина жүріп өзім дейді. Үлкені машинаны вазитін бол, сонда кейін қайтым. Екі жарманым, осы мектеп институтқа түскен кездерде, арманым институтқа түсуіп, бір уақытта қарасам, институтта бір керемет доцент бар екен, Өзбеков дейтін, қарағам медицина институтына. Сен білесің оны, Өзбековті. Сосын Арслан. Сол қызғамын отырам, ай, мен өмірді арманым болмаса, доцент болсам дейді. Мектепті бітіріп, институтты бітіріп, доцентке қолым жетсе деп. Қарап отырсам, доценттен өтіп кетіппін, доцент бірден профессор болып шыға кеттім. Ойлаймын, доцент қайда қалды, арман еткен. Содан академик тақтаға көптеген лауазымдар көбейе берді ғой. Мен оның ешбір лауазымды дәрігерлік деген аттан жоғары қоя алмаймын. Біразға айтады, мен профессор болсам, академик болсам деген сол бәрі қосымша дүниелер. Ал нағыз медицина саласында қызметкер адам болып дәрігерлік. Ал дегік дәрігерлік болған. Менің кішкентай кезімде далада жатып жақсы көрсем, қарындасымды алып шықтым, ашық қалған ұйықтап қалғанбыз ғой. Содан кеудесіне содан нетіп, сонымен ұзақ ауырып, 4-5 жылдай қиналып, қайтыс болып кетті, содан кейін мен арман болдым. Мен кінәлімін, бірақ осындай өлімдер көп, соған араша тұру үшін мен дәрігер болу керек деп. Сол құштарлыға келіп, дәрігерлікке жетелеп, дәрігер болдым. Сонымен осы сіздердің алдарыңызда кездесіп отырып айналайын. Жастар, тағы да сұрақтарыңыз болса, я микрофонды беріп жіберсеңіздер. Мен жалпы діни ұғымға фундаменталдық жағдайдан қарамаймын, ортодокс адаммын. Дінге сыйлаймын, сенемін Құдай бар екеніне. Бірақ ол жолды міндетті түрде намаз оқып, тағы-тағы оны мен түсіне қоймаймын. Мен айтамын, бірақ жол бар. Құдайға сенім артып, Құдайдың жолын ақтау деген өзің таза адал бол, ешкімді алдама, өтірік айтпа. Емші ең негізгі жол сол. Ал ертең намаз оқып, арманға біреуді алдап кете берсең, біреуді мысалы ыңғайсыз жағдайда тастасаң, сенде қандай құдайлық жол бар? Құдайлық жол біреу таза жүр, адал бол, ешкімді алдама. Сондықтан да мен өзім тағы да сұрақ қойғым тағы. Осыны Құдайға сенесіз. Құдайға сенесіз. Айтам, Құдайға сенем. Құдайға сенген дейді. Келесі бар. Құрметті профессор Шаманұлы, мен фармация мектебінің 3-ші курс студенті Зарипбекова Айболана. Сізге қояйын деген сұрағым, адам ел шыңға шыңнан көріну үшін адамның өзінде болу керек бес қасиет айтып берсеңіз, оны ел шыңға жетелейді. Енді қалай айтсам екен, мен өзі бес қасиет, бесеу, еді адал болу, уақытымен мысалы тамақты ішсең де, кәдімгі мен ойлаймын, үлкен қасиет адамның, адам болғаннан кейін сенің жаныңда сенетін, жақсы көретін адамдармен бірге тамақ ішкенді жақсы көремін отырып. Өйткені маған жалғыз өзім тамақ ішкен дегенді көп ұнатпаймын. Мысалы бір өзінезі көңілімін айтын адам жанында отырса екен деймін. Содан кейін жақсы досым болса екен деймін. Мен өзі дос деген ұғымды пышыратып ұқпаймын. Дос деген ұғым ол өдесіне берір, қиындықта жанынан табылу. Содан кейін адалдық, мысалы дос алдында, шындық дос алдында. Содан кейін өмірде ата-анаңның қадыр қасиетін әр уақытта есте ұстап, соны жоғары дәрежеде көтеру. Бұл сенің міндетің. Балаларды жақсы тәрбиеле, адалдыққа тәрбиеле. Өзің адал болсаң, балалар да адал болады. Көбінесе мынандай ұғым туады. Ай, өтірік айтпа, біреуді алдама, сен бүйтпе, бүйтпе, оның керек жоқ. Мен балаларымды еш уақытта сенге жалған айтпаңдар, өтірік айтпаңдар, ұрламаңдар деп айтпаймын. Сен өзің
қалай тұрсын, оны балалар білейді. Сондықтан да ондай сөз айтып, алдаудың қажет аз деймін. Көп рахмет дұрыс ойлап. Сонда бізде адал болу керек жетістікке жету үшін, екіншіден дұрыс тамақтану керек екен жетістікке жету үшін. Әрине, денсаулығымызға қайдағы жетістік туралы айтып отырмын. Үшіншіден ата-ананы, достарыңды сыйлау керексің. Сол негізгі жетістік сұрау осында, иә. Келесі сұрақтар болса, мархабат. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Төреген дадан, қалайсыз. Осы төреген дадан, мен сізге қоя алмай жүрген, сізді кездестіре алмай жүрген сұрағым бар еді, бір ойымда жүрген. Бүкіл осы ұлы адамдар, осы алаштың арыстары, одан қалса, осы қазақтың зиялыларының қазіргі кездегі сіздің, сіз соның бір тұяғы сияқтысыз ба ше? Тұяғы асылдың сынығы деген сіз соны сүйіп сізді бағалаймын. Одан қалса мысалы біз нутрициология кафедрасында сіздің суреттеріңізді көргенбіз. Ода Фидель Кастро мен Кубаның президенті Джон Кеннеди мен Американың президенті осының кездескен суреттеріңізді көрген. Осы адамдарда қанша алдарынан қиындықтар шықса да қайтпай, қайсар болып қиындықтарды жеңіп бәрін өз еңбектеріне қайсарлықтарымен жеген адамдар біздің алаштың арыстарында қанша қиындықтар болса да қайтпаған. Сізде мысалы осындай адал, еңбекқор, ақылды, білімді осындай адамсың. Соған мысалы ұлтымызды бөтен арқылы жақсы көресіз. Және де айтып отырмын сіздің қандай мықты сөйлейтініңізді, шешендігіңізді, бұзақылығыңызды, мектепте қандай болғаныңызды, енді сіздің істеріңізге оралсақ, сіз өте көп істер жасағансыз қазақ үшін. Денсаулық қазақтың болашақ ұрпағының денсаулығын өте қатты ойлайтыныңызды білемін. Осы 1982 жылы Алматы конференциясы болған дүниежүзілік медициналық декларациясы қабылданған сол кезде сол Ташкентте негізі болу керек болады Ташкентте. Бірақ сіздің осындай қайтпас қайсарлығыңыздың арқасында осы басшыларды көндіріп Алматыда өтті. Сол Алматыда өтуінің өзі Қазақстанның медицинасына үлкен үлес қосты сол жылы. Осы мысалы сіз қазақ үшін жаныңызды білесіз, сіз және махаббат туралы айтып жатырсыз. Қашықтық сіздің ең үлкен қашықтығыңыз қазақта деп ойлаймын. Осы өз ұлтыңызда ең үлкен қашықтығыңыз. Сіздің әке шешеңізден де басқа жұбайыңыздан да қашықтығыңыз осы ұлтыңызға деген өте үлкен де. Осы мысалы өз ұлтыңыздан да қанша қиянат көрдіңіз, қанша қамқорлықтар көрдіңіз ондай. Бірақ бәрібір сіз өз ұлтыңызды сүйесіз, мемлекетіңізді мемлекетке, ұлтқа деген махаббатыңыздан, шексіз махаббаттан осындай үлкен істеріңізді. Сол мысалы бәрі ұлы адамдардың алаштың арыстарының ішінде орысша айтқанда не силоволя деп сондай бар да. Бірақ сол силоволяны оятатын бір ой керекті адам бар. Сол сондай ұлы адамдардың ойының бәрі бір деп ойлаймын. Сол ойды сіз айтсаңыз қандай ой сол ұлтқа деген шексіз махаббат, шексіз мемлекетке деген еңбек сіңіру, осындай қанша қиянат көрсеңіздер, қанша жаманат көрсеңіздер, қанша қиындықтар болса да қайтпай қайсарып осындай бәрібір ұлтыңызға еңбек сіңірудің қандай ой сізді жетелейді. Құласаңыз да сүрінбей қайтадан құласаңыз тұрып тағы да тұра алмай қайта қайта қайсар болған осындай қайсы ой сол ойды айтсаңыз сіз осы. Рахмет, көп мәселелерді айтып келдің. Есіме әр салада тойбен мен Мәскеуге айдалып кетуім үлкен бұл ерекшесі бар. Меніңше осы заманда Әуезов пен Сәтбаевтан кейінгі енді болмасаң тоқсатпай деп жиырмалар жүрген адам мен ғана болдым жалғыз. Өйткені мұнда тұруға болмайды. Жаңағыда мені өзімнің институтыма жұмысқа алмақ тұрсын жалпы жұмыс бермей қойды маған. Мен алты айға жақын қалған уақыттарда уже ол кездерде мынау әлгі бір жаман статья болады деді. Жұмыссыз жүргендерді, жұмыс істемей жүргендерді алып түрмеге жабады. Алты айға бір шамалы уақыттаған кездерде мен кетуім керек, әйтпесе мен түрмеге жабатын жағдай. Мен академикпін, маған жұмыс бермейді. Өйткені сол қарсы тұрған ісімді олар
власти каршы шықты деп, мені жұмысқа жоласы келмейді деп, сол мал жоқ Москваға қашуға тұрар деп. Москваға бірақ жол атпай, ол жабық қала. Сондықтан басқа бір жолдастар, бір таныс емес, Исут Белка деген соның зам директоры етіп тағайындап достар. Мен жұмыс білмеймін, ол некені білмеймін, бірақ прописка алу үшін. Сол Алтайға бір екі күн қалғанда жаңа прописканы берді. Егер екі күн кеш болса, мен Мәскеуден де қуатын. Өйткені ол жабық қала ғой. Саған аман қалып, үш жыл жұмыс істедім ғой Мәскеуде. Ал сонда қалай дейсіз ғой, мені қудалаған кім? Қудалаған қазақтар өзімді. Үлкен биліктегі қазақтар. Сол барып, мен Мәскеуде үш жылдық жүрген кездерде досым. ЦК-ның қарсы идеология жөнінде Камалдиновке барып сұрады. Осы Төрегелді мен досым Мәскеуде жүріп жүріп қалып, соны елге қайтарсақ қайтеді дейді. Ол айтады, досыңыз қайтыңыз, Алматыға келмесін, сонда жүре берсін. Егер ол Алматыға келсе шатақ болады. Жарайды. Сонымен кейін түс көзінде маған сол менің орынбасары Ахметова деген әйел шақырды тамаққа. Келіңіз түнгі кеше дейді. Секретарь ЦК келіп ренжіп отыр дейді. Смайыл мені әбден көңіліме жаман әсерді Шарманов туралы айтып, оны елге қайтару керек деп айтты, соның өзім нашар отырмын дейді. Көрдіңдер ма қандай? Қаншалықты зіл жатыр, сосын ойладым, не жасырмын мен? Елге қайтуға болмайды, Алматыға қайтса шатақ болады дейді. Сосын бүгін келіп, ақырынан немерем бар кішкентай. Екеуміз мектепке баратырық, Мәскеуде тұрып жатырмыз. Үшінші жыл. Келетін айтты, ата, маған балмұздаған берші деді, қазақша. Жүгемін не айтып отыр деді, неге мороженое демейді. Сосын алып бердім, екі жылы, қалай оқисың деді, как ты учишься? Ну, Света вдвоем, она вот вроде борщан айтып жатыр, содан кейін екі жыл так сұрадым, қалай дедің ғой? Ата, өзіміздің тілімізше сөйлейікші дейді. Мәскеуде орыстардың арасында жүрегіміз керемет болып кетті. Кішкентай ғана бала өзіміздің тілімізше сөйлейікші деген сөз. Қалай сезінеді? Содан енді мінекей қиын, өте айдалуда жүрген адамның күні деген айтуға жеткісіз. Отанынан айырылып сені келуге болмайды. Мәскеуде жүре беру керек. Келсе шатақ болады деп мен жолатпай. Мен бір кәдімгі қалың жау сияқты жағдайды түсіндім. Сол осы Әуезовпен кімдерден кейінген болмасаң ұқсатпақ дейді, тағдырым солар ұқсап кетті. Мәскеуден кетуге болмайды. Мәскеу менің. Сонымен бүкіл Ресейді аралап шықтым. Бүкіл Ресейді сол кафедраны меңгерушісімін, өзімнің оқытушыларыммен бірге әйтеуір Камчатқаға шейін бардым ғой, соларда жүрдім. Сонда жүрген жүрісімді ойлаймын, менде өксейім, қиналам. Олар құрметтейді, қадірлейді. Сосын мен бір есіме түсті. Рахманинов. Орыстың композиторы. Революциядан кейін айдалып, Америкада ненің үстінде, Даймонның үстінде музицировал. Жылап. Сол есіме түсті. Айдалып кеткен адам, енді великий композитор, жылайды. Сол сияқты мен де жыладым. Елмен оқшау кеткен не жазақ бар елім үшін деп. Бірақ тағдыр қайтып әкелді, қазір қуаныш мен айтамын, ең бақытты адам менмін. Сол айдалудың бәрінде де аман есен қалып, сендердің араларында қызық-қызық сұрақтарды тыңдап, қызығушылық танытып, өмірде тек-тек мысалы осындай үлкен биікке көтеріліп академик Американың бәрін жерін айырлап, сосын дүниежүзілік бәрін өз бағытымса танымал болып, осында дүниежүзілік конференцияны өткізу, қиындықпен өткізіп, соның әсерінен ойлаймын, мен өте бақытты адаммын. Өте бақытты адаммын. Араларында отырып осын естіп, сендер қызығушылық танытқандар. Тағдыр еш адамның басына бір қалыпты жақсы жағдай тумайды. Ең өмірдің қызығы қиындықтарды жеңіп отыру. Қиындықсыз өмір болмайды. Соған шыдай білу. Қасиетіңді сақтай білу. Ауырып, жығылып жүріп,
өмір сүріп, сендердің араларында отырып, сендермен кездесіп, өзімнің білгенімді, түсінгенімді, өмірде алған тағылымды сендермен бөлісіп отқанымды өзіммен бақытым. Осы сендерге келмес бұрын бірнеше күн естіп, үлкен толғаныста болды. Осы жаста несіне қызықты екен? Қай жағдайда қызық менің өмірім? Сендер біраз жағдайларын түсініп қапсыңдар айналайындар. Еш уақытта да беріспеңдер. Мынау әлгі Чечилден сұрайды ғой. Бірнеше рет премьер министр болып, сосын сол кісінің ақыл ойы қалай екен дейді. Жан жақтан жиналған халық, елдің, басқа елдің адамдары тыңдайын деп келсе, трибунаға шығады, Чечил шығады айтады. Не сдаваться, бітті, төмен түсіп. Жұрт возмущается, бұл не деген сұмдық. Біз қаншама аңызбен тыңдаған Чечилдің айтқаны мына уақыт дейді. Сосын артынан анализировать етіп қараса, нағыз кілтті сөз. Қанша қиындық көрсең де ешқандай береспеген сондай адам. Менің де өмірімді осылай. Ештеңеге береспе, жығылып сүрініп жүріп, бірақ соның әсерінен мен оп-оңай болатын болса, менің қызығымда шамалы, керегімде жоқ сендер үшін. Өйткені ондай адамның өмірі жақсы емес, жақсылыққа апармайды. Бәрі жап жақсы өте қойды ғой, кедергісіз. Оның арты жақсылық емес. Міндетті түрде кедергілер болу керек. Барған сайын өмір күрделі. Сондықтан сол күрделілікті абырой мен ар сақтай отырып жеңіп алсаң, сен бақытты адамсың. Ал саған аспаннан түсіре қалған бақыт түк емес, керегі жоқ ондай бақыт. Ондайды қабылдауға болмайды. Мен ондай адамды ұнатпаймын. Қиындықты жеңген адам ғана, азаматтық қасиетті сақтаған ғана адам, азаматтық жолмен жүрсе ғана ол бақытты ізденеді. Бақыт деген өмір қиындықты жеңу. Қиындықсыз өмір өмір емес. Бұрын отырмайтын деген ойлар, деген жетелі.
Кайсар,
айтайтын сөзді айтқан жерде айтып профессионализмді айтты. Сындым, осы ағаларға сындым. Бұл кісі жаңалық бата білмейді, жетті деп. Сау болды деп. Мы не прощаемся до следующей встречи, да? Сосын парламентсы болды. Көп рахмет сізге төрағасы. Сіздің арнайы қонағыңыз болып отыр. Көп рахмет сізге. Расул Ғамзатов өз оқуларының бірінде жазған болатын. Еуропаға 10 жылға жұмыс істеймін деп кеткен баласы отанына оралған кезде анасымен тілмаш арқылы сөйлесті дейді. Сол кезде анасы басына қара орамал жамылып, менің балам 10 жыл бұрын өлген екен деп айтқан екен. Менің ойымша Төрегел Шарманұлы өзінің тілін түсінбеген адам ол опасыз адам. Бауыржан момышұлы не деді? Опасызға орын жоқ, опасызда отан жоқ, отанда опасызға орын жоқ деген болады. Ал сіз қалай білесіз, қазақ тілін білмеген, қазақ тілін құрметтемейтін қазіргі таңдағы қазақтарды қазақ деуге болады ма? Құдайға шүкір, бізден де жаңа әліпби көшкен жатырмыз, бұл қаншалықты дудоман жағдайға бар. Біздің әліпби көшкенімізді орыс төңірегінен қарсы деп есептеді. Біз неге орыстың төңірегінде жүре беруіміз керек? Қазіргі жағдайда біз жеке кәдімгі тәуелсіз мемлекет болсақ, біз орыстың төңірегінде жүруге бізге қажетті ас. Оның бірінші себебі айтайын, негізгі себебі. Оның төңірегінде жүре берсін дейтіні соның мәдениеті ғана емес, соның өкінішілігін ұстай білу керек. А біз президенттің қандай мәселе қойылды? 30 баса дамыған мемлекеттер қарамағына қосылу керек деді. А қалай қосыласың? Орыс төңірегінде қалсақ қосыла алмаймыз. Орыстар қазір 20 мемлекеттің де ішіне кіре алмай отыр. 30-ды былай қойып. Көптеген көрсеткіштерді артта қалып отыр. Біз егер орыс төңірегінде қала берсек, соның етегінен ұстап тек қана біз артта қала береміз. Сондықтан біз қарамауымыз керек. Президенттің 30 мемлекетке көш дегендік сигнал беріп отыр. Міне, біз жаңа мүмкіншіліктерді пайдаланамыз, жаңа индексті пайдалануымыз керек. Мынау ВВП деген нәрсе ол артта қалған нәрсе. Ал қазір мынау аса дамуға жол беретін біздер ол бөлек, орыстардың ұстабынан бөлек. Европада аса дамыған мемлекеттердің ғана ұстайтын кәдімгі көрсеткіштері. Біз сол көрсеткіштерге лайық болсақ, біз қашықтай түсеміз орыстардан, бірақ алдыңғы қатарлы демократиялық дамыған елдердің қатарында боламыз. Сондықтан мен орыстардан қашық бол дегенім емес. Бірге болғанымыз жақсақ, бірақ орыстар бізден қалып қойып отыр. Неге біз олармен қатар жүруіміз керек? Бізден қойып отыр, біз алға жүруіміз керек. Аса дамыған елдердің қатарында болуымыз керек. Егер сол көрсеткіштерге лайықты болсақ, біз әрине қашып кетеміз, Ресейден алға ұшып кетеміз міндетті түрде. Ол біздің болашақ жолымыз, сондықтан да Ресейдің шекпенінен ұстап жүре беру деген ол жақсылық апармайтын нәрсе. Сондықтан да біз тәуелсіз мемлекет өзінің тәуелсіздік жолыменен балаларды жүру керек, халқымыз сондай бағытта кететін жағдай жасауымыз керек. Біз сіздің осы ұлттық физиология саласында үлкен ғылыми жұмыстар, яғни ғылыми еңбектер жасап, өзіміздің осы ұлттық физиология саласына көп еңбек сіңірген аңыз адам екенімізді білеміз. Және осы 87 жасымызда ашқан бизнес, яғни бизнесмен жасаған өнімдеріміз, біз оны ең алғаш екінші курс кезімізде ұлттық физиология кафедрасында алғашқан сабағымыз олар туралы осы өнімдеріміз жайлы. Осы өнімдеріміз жайлы сұрақ қойғым. Мысалға, осы шоколад немесе балымызда ол бізде қант диабетімен ауыратын адамдарға жақсы көмектеседі деп естідік. Бірақ осы қазіргі таңда қант диабетімен ауыратын адамдар бізде өте көп. Және де осы өнімдеріміздің баға
осы мойын тек қана біз орталық дәріханада және де сіздің өзіңіздің сол орталық шапан дүкенінде көрген боламыз. Ал қарапайым дүкендерде кез келген дүкендер сөрелеріне қою ойымызға бар ма? Қазіргі таңда шығып жатқан өнімдер асыл жерде деп. Бұл айтқанда өзімнің жеке ғылыми концепциям. Солардың туындаған дүние, мен өзі сөздің маманы емеспін, мен істің маманымын. Кімдер сұраса да мен лозунг тастап, үйтеміз деп үйтеміз, бақыт жасаймыз деген сөзден мен ташықпын. Өйткені ол көбінесе жалғандыққа барып соғады. Іспен дәлелді білген. Сондықтан да сіздердің сұрақтарыңызды мен өте түсінемін. Бірақ бұл өте күрделі нәрсе. Бие сүті оны құрақ түрін айналдыру керек. Құрақ түрін айналдыру деген сөз ол екі есе қымбаттайды, үш есе қымбаттайды. Оның шоколад жасау үшін құрамы сиыр сүтімен қатар жүреді. Сиыр сүті 10 есе арзан, бие сүті 10 есе қымбат. Өзінің жолы сол. Сонда оны сауса да, мысалы, сиыр сүтінің бір литрлік құны 90-100 теңге. Ал бие сүтінің құны сүт тұрын 500-600 теңге. Осының өзін қалай. Ал құрға атқанда тіпті ерекше болып кетеді. Сондықтан да ол арзан болуы мүмкін емес. Ал оның қымбат болуы оның қадір қасиетінің жоғары екендігін білдіреді. Ал салыстыруға болмайды. Сондықтан да оны біз басқа жолдан іздеп жатырмыз қазір. Өйткені біз лабораторлық жолмен, эксперименттік жолмен күніне мысалы 10 килограмм артық жасай алмаймыз. Қазір жаңа цех алып жатырмыз. Мынау промышленный производство дейді ғой. Соған күніне 500-600 бір тоннаға шейін жасайтындай. Сондай кәдімгі келесі жылдың май айында осындай көлемде тонналап шығаратын болдық бізден. Онда мүмкін арзандайтын тәсілін іздеп жатырмыз. Халыққа тиімді болатын жағын. Сондықтан да оның қазір қымбат болуын біз әдейі жасап отырған емес. Біз оны одан арзандатсақ біз зарплатын қалай төлей аламыз, ана алатын шығындарды қалай өтей аламыз, сондықтан амал жоқтықтан жасалып отырған дүние. Бірақ ойымызда бар. Мысалы тонналап шығарсақ оның құны да арзандайды деген ойымыз бар. Мен мынандай ой туындап тұр. Мүмкін жаз айларында осы күн жылған кезде біздің медиктер жылы он екі ай оқиды. Неге біз университетке сатпасқа балмұздақты? Балмұздақтардың бағасы қолжетімді 100-200 теңге тұрады. Мына студенттерге бір сіздің бір көмегіңіз болса сондай. Мен былай ғой, өзі еңбек етіледі, оны сатып аламыз. Өзіміздің кәдімгі тиісті мүмкіншілігімізге қараймыз да оны біз мысалы арзандата алмаймыз. Өйткені біз еңбек ақысын төлеу керек, жаңағы шығындарды өтеу керек. Біз пайда табу үшін емес, оның мүмкіншілігін қайтарып алуға. Ал осы арада маған ұсынған балмұздақ шоколадтарды сатуға деп осы мен ойладым. Мұнда мүмкіншілігін пайдаланып шарман өзінің шығарған заттарын шарман деген атпен шығарды ғой, шарман деген. Шарман деген бұл керек өзінің пайдасы іздеп біздерден саудалап жатыр дейді. Содан қатар қашып не айтқым болмайды. Шарман пайда іздеп өзінің орталыққа келіп сатып жатыр деп айтқан сөзім ұнатпаймын. Мен спекулянт емеспін, саудагер адам емеспін. Мен мысалы сатты деген ұғымды ұнатпаймын. Мынаны сатып жатыр деп айтса жек көрем ол дүниені. Содан қашамын. Қаншама ұсыныс болды, сендер айттыңдар. Бірақ содан атынан қорқамын. Шарман біздің ортамызға келіп өзінің заттарын сатып жатыр дейді. Біреуін бірдеме шығарады. Содан әдейі саттырмай қашып та жүргенім сол. Өзімнің ар абыройымды кішкене төмендетпейін деп. Рахмет, Төрегелді Шарманұлы. Соңғы сұраққа кезек берсек. Сәлеметсізбі, құрметті Төрегелді Шарманұлы. Сізге қойылғым келген сұрақ, сіз саяхаттағанда ұнатасыз ба? Ұнатсаңыз теңізге ме әлде тауға шыққанда ұнатасыз ба? Және жалғыз қалғанда ұнатасыз ба? Серуендер. Саяхат кету ме? Жоқ, саяхаттар. Саяхаттағанда қыдыру, туризм. Ары бері ел аралап, теңізге барған жақсы көресіз, тауға барған шыққан жақсы көресіз. Мен осы Алатаудың көп жерлерін аралаған адам, тауда көп жүрдім. Мысалы қазақтардың ішіндегі ерекше ерте тау шаңғысымен бастаған мен болдым. Тау шаңғысының 10 жыл бойы президенті болдым. Бірақ бір өзім кішкене былай кетіп қаламын. Ештеңеге қарамай президент болғаннан кейін бір тұман гүлі шығып кетіп
сосын төмен түсіп кеткен уақыттарда бір асынаулық адам бар, балам бар, тағы достарымыз бар, келетінде мен бір түмгідіп кеттім төмен. Басып төмен, жоға жағып түгінде басып тұстап қар. Енді жұрттар іздеп жүр, тұман мен қайда кеттім. Көзім басқарып алып кейін адам жоқпын. Алан ол кездеде ғана крепление лыжының крепление өте ауыр болатын Совет одағының кезіндегі. Басқа болмады да соны енді ойладым, ба, өлді деп ойлар, одан да деп күшеніп айтып, барлық күшім салып жаңа аяғымды шығарып алып да сосын айғайладым, міне кеп мен мындамын деп. Содан кейін сол күні құлап белімді ауыртып алдым. Сосын енді жай балам сендер сол бос шаңғымен сендер айналысып өліңдер, мен шаңғылым көп деп тұрдым. Жартылай жалаңаштан тұрып тауда кететін таудың ортасында. Енді оның бәрі кішкене шектеліп қалды. Шаңғы тебуден қорқатын белім ауыра берді. Сосын енді ақ құлақтан үш құлақтан тұрып шоқайын, балалар сендер тепсеңдер тебуден деймін, жай құтырып жүріп, бұрынғыдай тауға шығып, көп жүріп жүру деген қазір кішкене азайып қалды. Мен көп ұзақ жүрдім. Сондықтан да өмір өзінің бұл да болса шектер келіп күміс кілемдіретін жақтар бар, оған мен беріспейм, өзімше басқа жолдарын іздеймін, басқа тәсілдермен дене шынықтырам, бірақ тынымсыз жүремін, аз ұйықтаймын. Таңертең сағат 5-те мен тұрамын, таңертең сағат 5-тен бастап көп өзімше дене шынықтыру жұмыстарымен айналысамын, төңіректе жүремін. Сондықтан ол жағын қатал ұстаймын, тауда жүгіре алмаймын. Ол үшін шаңғы теппеймін, балаларым демеді, сол жарай. Соны қызықпасам болды ғой деймін, өзінің кезегі бар ғой. Бүгін түнде менің екі немерем келді, солармен тауға шығамыз, олардың қалай шаңғы теппеймін көремін. Ол да бір қызық кезең. Осы арқылы. Төрелі жаман, сіз біздің елімізде дем алған жақсыңыз ба, әлде шетел асқан жақсыңыз ба? Алакөлдің жағасында жақсыңыз ба, әлде Анталияда ма? Айтыңызшы. Мен Алатауда да, Алакөлде де, Ессіккөлде де, Қара теңізде де, Атлантика жағасында да, Вьетнамда да бәрінде дем алдым. Талай-талай. Мынау енді оны қызықпай берсең кете береді ғой. Бірақ мен қазіргі кезеңде алысқа барғым келмейді. Өзіміздің елде мүмкіншілігесе сол Алакөлді айналасын жақтардан мен Алакөлде көп жүрдім. Сонда мен экспедициямен жылдар бойы аралаған ондағы көлдер жоқ. Қошқар көл, Сасық көл, кәдімгі көп тұма түгел билеп алған жерім ғой ол енді аң аулап деп. Сондықтан мен Алакөлді мен ерекше жақсы көремін басқа жерден көрі. Аса қашыққа барғым келмейді. Өйткені қашыққа барудың уақыт шығындалады. Осы төңіректе тезірек кішкене былайша жалықтырып кетті, үйіме қайтып келе қоямын. Сол жарайды деймін. Көп рахмет, дәрежелі шығармаларым. Енді кездесуіміздің соңында біздің университетімізде ақын балаңыз Ақынбек Қани деген студент болды. Сол студентті сізге арнаған өлеңін біздің сержант сізге оқып берсе, сөйтіп кездесуімізді естелік сюжетпен аяқтасақ. Мынау үлкен қазіргі бір проектім жүріп жатыр. Осы январьдың алғаш күнінен басталады, аяқталуы 1 ноябрь 2020 жылы. Дәл көзегі сол кезеңде мен 90-ға толады екен. Бұл ерекше проект. Сол проектіні ғылыми жетекшісімін өзім. Сол шоколадты дамытып тонналап шығаратын кезең. Сол шығарылатын тонналап шығатын шоколадтың қызығын, мүмкіншілігін сол ұжымыма, төңірегіме, еліме құрметін таппақшымын. Өйткені шығарған шоколадымызды тонналаған ерекше сатып, оны реттеп, оның құнына лайықты өзім пайдалануыма болады, мысалы маған берілген. Оны қарасам, бір 40-50 миллион теңге міндетті түрде түседі. Оны мен өзім құжатыма айналсам, мен бір түрлі байып шығарып, ондай байлықты керек жоқ. Сондықтан мен оның жарты бөлігін еліме жіберемін. Сосын өзімнің ұжымымның мүмкіншілігінен жұмытап әрмен қарата дарытуға жібердім деймін. Сондықтан да ол пока алға түсетін жалпы көлемі сол 50 миллиондай тонна. 50 миллиондай. Сол мүмкіншілікті ойлап отырып, бұл
менің Құдай берсе, соны ойлып отырмын, Құдай солай жолыма беріп отыр ма екен, 90-ға жетсін деп, соны ол бір армандап күтетін күнім. Сол 90-ға жетсем, сол қызықты көрсем, сол жетістіктің дәмін, мүмкіншілігін еліме таратсам, ол бір кезекті ерекше көрініс мақсатым. Сапалы ұзақ болсын. Көп көп рахмет. Сіздерге осы жерде барлығыңызға есеп кесіп кетсіздер.